Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Бүгін сіздердің назарларыңызға тағы да бір жасанды интеллект құралымен, яғни мұғалімдерге қажетті заманауи цифрлық платформамен таныстырғым келіп отыр. Платформаның атауы Wizer.me деп аталады. Яғни бұл платформаға кіру үшін біз кез келген Яндекс браузерында Wizer.me деп жазсақ, яғни искать в Яндексе десек, мынандай интерактив worksheets деп осындай заголовкпен шығып тұрады. Сол сілтемеге басқан соң бізге осындай интерфейс ашылады. Бұл жерде яғни сіз ең алғашқы кірген болсаңыз, онда Get Started is free, яғни бесплатно тегін тіркелу дегенді басасыз. Ал егер бұрыннан кірген болсаңыз, тіркелген болсаңыз, онда логин деген басасыз. Біз қайтадан тіркеліп көрейік. Get Started is free. Жаңадан тіркелеміз. Мұғалім болып па, немесе студент болып па. Яғни сіз мұғалім болсаңыз, онда I'm a teacher деген таңдайсыз. Одан кейін Connect with Google. Google арқылы тіркелу. Осыған басамыз. Осы жерде сізге өзіңіздің Google аккаунттарыңыз болу керек. Яғни ең біріншісін таңдаймын мысалы. Яғни міне 1 минуттың ішінде біз Wizer.me платформасына тіркелдік. Мына жерде сіздің жаңа Google аккаунтыңыз тіркеліп тұрады. Енді бұл платформаның ішінде жалпы өзінің дайын жаңағы нелер бар. Ағылшынша айтқанда worksheets дейді. Жаттығуларға арналған тапсырмалар, неше түрлісі бар. Бұл соның бәрін пайдалансаңыз болады. Және мына жерде мысалы дашборд, яғни сіздің менюңыз, тілдер, қай тілде жасайсыз, сыныптар, және қай пәндер арқылы жасайсыз. Мысалы, мен информатика пән мұғалім болсам, өзімнің пәніміз деп аламын. Мысалы, technology десем, менің пәніне байланысты басқа мұғалімдердің, басқа бүкіл әлем бойынша жасаған жұмыстарын шығарып береді. Бұны да пайдалансаңыздар болады. My worksheets, яғни сіз жасаған жаңағы нелер, карточкалар, және де мына жерде, яғни сіз ең алғашқы рет қолданған болсаңыз, онда Create worksheets деген плюс батырмасы барға басасыз. Сол кезде мынандай өзінің бір шаблонын шығарады. Ең бірінші дизайнмен, мына жақта дизайнның түрлерін таңдайсыздар. Неше түрлі дизайндар бар. Және де кішкене қарай төмен қарай бассаңыз, міне дизайнның астында Add Activities, яғни сіздің тапсырмаларыңыз. Тапсырманың бірнеше түрі бар. 18 тапсырма түрі бар екен. Яғни сіз қайсысы сізге ұнайды, соны жасаңыз болады. Мысалы, біз біреуін қолданып көрейік. Мысалы, сәйкестендіру, матчинг деген сәйкестендіру. Осын басасыз, сонда мына жерде сізге айтады. Title, яғни тақырыбын жаз дейді. Мысалы, тақырыбын біз компьютердің негізгі құрылғылары деп жазайық. Introduction, яғни instructions, бұл жерде инструкция беріп өтіміз керек. Компьютердің негізгі құрылғыларын сәйкестендіріңіз. Сәйкестендіру тапсырмасы болса, осылай жазамыз. Сәйкестендіріңіз. Осылай жазып қоясыз. Record instructions, яғни бұл жерде дауыс арқылы инструкция берсек болады. Яғни сізге мынаған басасыз да өзіңіздің записін жазасыз. Ол дауыс арқылы инструкция береді. Және мына жерде Add Matching Pairs, яғни екі жаңағы сәйкестендіретін ұғымдарымызды біз жұптарын жазуымыз керек. Мысалы, left итемге біз монитор деп жазамыз. Екінші жағына соған сәйкестендіретін ұғым жазуымыз керек. Ол үшін біз мысалы бір рет басқан кезде плюс батырмасы шығады. Осы жерде дауыс арқылы немесе фото арқылы. Мен фото арқылы жасап көрейін. Фото дегенді басам. Алдын ала дайындық болған мысалы фото бар.
осы фотоны қоямын, айналады. Мына жерде фото шыққанша күтіп тұрамыз. Фото шықты. Келесі перне тақта. Келесі екінші жағына перне тақтаның фотосын қоямыз. Таңдаймыз. Таңдалмай қалды. Міне таңдалыпты. Келесі үшіншісі тышқан дейік. Және тышқанның суретінен таңдаймыз. Келесі жүйелік қорап. Яғни әзірге осы 4 сурет таңдаймыз. Барлық жаңа тапсырмаға керекті сурет пен сөздер жазып алған соң біз ары қарай енді мысалы тағы тапсырма қоссақ та болады. Сіз сабағыңызда бірнеше тапсырма орындағыңыз келсе, мына жердегі кез келген жаңағы тапсырма түрлерін таңдай бересіз. Ал егер осымен болсаңыз, дан дегенге басасыз. Сонда сізге жаңағы платформа өстіп дайындап береді. Мысалы монитор, ол мына мониторға бару керек. Араластырып тастайды. Перне тақта мұнда келеді, тышқан осылай сәйкестендіреді. Және мына жерде мысалы баллдың несін көбейтсеңіз болады. Мысалы мына біреуін тапса 1 балл, екіншісін тапса 2 балл. Ары қарай өзіңіз көбейтсеңіз де болады. Мысалы көп балл бергіңіз келсе көбейтсеңіз болады. Және де жойып тастауға болады ұнамаса. Жоғары жағында worksheet subjects, яғни бұл сіздің тапсырмаңыз қай пәнге арналған. Technology дейді, таңдайық. Қай сыныпқа арналған мысалы. Бұл 3 дейік. Одан кейін мына жерде add to drive дейді. Өзіңіздің Google дискіңізге жаңағы лақтырғыңыз келе ме мына жерде. Соны сұрап тұр. Оны таңдасаңыз болады. Және де save, сақтау. Тапсырмаңызды сақтайсыз. Және де ол автоматом неге кетеді? Google дискке өзі кететін болады. Сақталған күтейік. Сақталды. Енді алдын ала қарап көрсеңіз болады. Тапсырманы орындап дегенде мысалы мониторды мониторға апарасыз. Тышқанға жүйелік қорапқа перне тақта осылай апарып көресіз. Одан кейін енді бөлісу үшін мына бөлісу кнопкасынан басамыз. Worksheet дегенге copy link. Одан кейін көшірмесін лақтырып аласыз да жіберетін адамға жібересіз. Тапсырманың бәрін құрып болған соң, жерге мысалы тақырыбын жасаласыз. Компьютердің негізгі қозғаулары. Яғни өстіп әр сабағыңызға өзіңіздің тапсырмаңызды құра берсеңіз болады. Бір тапсырма құрып болған соң қайтадан дашбордқа барасыз. Яғни сіздің тапсырмаңыз мына жерге келіп қосылады. Жалпы Wizer.me платформасы туралы болса, бұл платформаның мүмкіндіктері өте көп. Ары қарайда сіздерге егер қызық болатын болса, зерттеп барлық тапсырма түрлерін қолдансаңыздар болады. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.